Got my head out the song. Кез келген айдың 2-сі, 11-і, 29-ы, 20-сы туылған кісілерді сюцай ғылымы бойынша екілік деп атайды. Бұл кісілер дипломат болғанымен, өте ұзақ шешім қабылдайды. Ал егер тез шешім қабылдап қойған жағдайда, қатты күдіктенетін болады. Жалпы, негізі, күдік екінші есімі десек те болады, себебі өзіне де күдік жасайды, өзгелерге де үнемі күдікпен қарайды және де жүрекпен шешім қабылдауды мүлдем білмейді. Плюста болса, онда кез келген қолына алған істі міндетті түрде соңына дейін апарады. Өте сезімтал болғандықтан, махаббат қашанда аздық етеді. Және де минуста өте керемет манипуляторлар. Содан кейін ешқашан өзінің мойнына белгілі бір жауапкершілікті алғысы келмейді, оның орнына басқа біреуге жүктей салғанын жақсы көреді. Көбінде екі жүзді. Бірақ, әрине, бұл минуста кезде. Егер плюсқа шықсаңыздар, онда бұл кісілер өте керемет дипломат.